Ассаляму алейкум достар, бүгін сіздерге өте тәтті, дәмді, қаймақты пирогтың жасалу жолымен бөлісетін боламын. Менімен бірге болыңыздар. Ол үшін алдымен ыдысқа ұнды саламыз. Оның үстіне секерді, одан кейін қопсытқышты салып, барлық құрғақ ингредиенттерді бір араластырып аламыз. Құрғақ массаларымызды араластырып болғаннан кейін үстіне сары май салып, видеода көрсетілгендей етіп қолымызбен песочный тесто дайындаймыз. Бізге қажетті барлық ингредиенттерді видеода және видеоның астында описаниеде міндетті түрде жазып кетемін. Енді осы қамырымыздың үстіне жұмыртқадан сарыуызды бөліп алып қосамыз, ал ақуызды қазір салмасына пайдаланамыз. Ақуызын бірден миксерлеуге ыңғайлы болатын ыдысқа бөліп аламыз. Енді жұмсақ қамырымызды дайындап, ол дайын болғаннан кейін тоңазытқышқа 20 минутқа салып қоямыз. Сол аралықта біз салмасын дайындап аламыз. Салмасын дайындау үшін алдымен ақуызды жақсылап көтерілгенге дейін миксерлейміз. Ақуызымыз биік болып көтерілгеннен кейін үстіне секерін аз-аздан қосу арқылы жалғастырып миксерлей береміз. Секерді бірден емес 2-3 бөлікке бөліп кезекпен қосып отырамыз үстіне. Ақуыз бен секерді миксерлеп болғаннан кейін үстіне қаймақты, қоюлатылған сүтті, яғни сгущенканы, одан кейін 20 грамм ұнды қосып, барлығын жақсылап миксерлейміз. Енді кремі дайын болғаннан кейін жұмсақ қамырымызды табаға орналастырамыз, видеода көрсетілгендей етіп, және де үстін шанышқымен әрбір жерінен тесіп шығамыз. Кейін үстіне салмасын құйып 180 градуста қызып тұрған пешке 35-40 минутқа саламыз. Пирогымыз пісіп шыққаннан кейін оны әбден суымайынша кесуге болмайды. Әбден суытып, содан кейін ғана барып табасынан босатамыз. Безендіруге мен тартылған шоколадтарды пайдаландым. Сіз кез келген жемшелікпен не болмаса оны безендірмесеңіз де болады. Пирог өте әдемі, дәмді болып шығады. Сіздер де міндетті түрде дайындап көріңіздер. Және де видеоны соңына дейін көрген болсаңыздар, видео ұнаған болса лайк басып комментарий қалдырып, міндетті түрде мен каналыма жазылуға ұмытпаңыздар.